Екінші бөлім. Әсіресе Нұрғазыдай жігіттер кәрі жездесіне қылжаққа айналдырып, тиісіп отырмаса іштер толып тұрады. Сол Нұрғазы тағы да сөз бастап: түбінде баратын жерің о дүниеден әуре боп, несіне қайтып келдің? Әлде Құдай екең жаратпай қайтарып жіберді ме деп еді. Осы жездемді Құдай ұмытып кетті-ау деймін. Сірә тізімнен әлде қашан өшіріп тастаған болар, десіп Бақтияр Байжұмалар іліп әкетті. Тізімнен не көшірсін? Кінағаңның бір жерінде тұрған шығармыз, дед ұзақ шақ-шақ етіп. Тек менің туған жерім сонау жайырдағы уақ ішінде ғой. Періштелер жаңылысып, сол жақтан іздеп жүрмесе. Жұрт даурығып күле бастатта, ауыл ағасының қабағына қарап тез тыйыла қалды. Қанағат аурудан тұрғаннан бері бір діндарлау мінез тапқанды. Жігіттердің Құдай мен періштені ойынға айналдырып күлгенін ұнатпай: жетер, Құдай сендердің құрдастарың бет, дед түсін суытып. Ұзақ, сен неменеге жетісіп күлесің? Жайыңа жүріп жаныңдағыны жағатпай, екі елдің ортасына от жаққаның не? Қара басқыр. Жұрт езулерін жиып алып, ал жауап бергені дегендей Ұзақтың бетіне қарай қалысқан. Бар өмірін ойын күлкімен өткізген байқұс шал мынадай тоң торыс зілді қабаққа шыдай алмады. Мен не істеппін соншалық, дед өңі бұзылып. Бар жазығым таяққа жығылып, өлімші болғаным ба? Жер суға таласып қырылысатын, төрт уылда кінәлі боп жауапқа тартылатын жалғыз үй уақ па сонда? Екі түйе сүйгенсе, ортасында шыбын өліттеген осы екен ғой. Шіркін жалғыздығай, деп жылап қоя берді. Қой енді, жаманырымды бастамай. Қанағат оны зекіп тоқтатты. Сен өзің осы пәлеге қалай ұрынып жүрсің? Соны айтшы бізге. Соныңды өз аузыңмен айтып, биге түсіндірші. Баста жаңжал неден шықты өзі? Дескен дауыстар естілді. Жұрт тым-тырыс боп Ұзақтың аузына қарап отыр. Бірақ ол асығатын емес. Қалтасынан кіргір орамал алып, бет-аузын бейпаздап біраз сүртті. Бар бәле, біздің көк сүйірдан басталды, дед бір уақытта дауысы жер астынан шыққандай қалтырап. Қатынның тілін алмаяқ жүрген жігіт едім ғой. Сол жолы қара басып, өздерің білесіңдер, біздің көк сүйір алжидын деді ме, өткен жылы қашпай қалып, аузымызды аппақ қылды емес пе. Сол қарасан әне күні өнер шығарып күйлей қалғаны, көрінген малға артылып, өрені құлатып маза берет деген не? Соны көріп кемпірі түскір құлақ етімді жей бастады. Сен әлгі көк сүйірді қартайды деп жүрсің. Жоқ, оның ойына әлі де бірдеңе бар. Мал төркініне ол болмасын, тез Әкбардың ауылына апарып, зор мойынға қосып келе қой деп жаналқымнан алды. Қой кемпір, көк сүйір енді бұзаулай қоймаз. Ол бұзауласа, сен де бірдеңе көтерерсің. Онан да байғұсты осы бастан жемдеп биыл соғымға сойып алайық десем, тіл алат дегенне. Бұлғатын дегенді қойсаңшы. Жездем-ау, сен өзің қайдалағып барасың? Мына кісілерге әлгі төбелестің шыққан тұсын айтпайсың ба? Дед Нұрғазы сөзін бөліп. Тұра тұр, қызығы бар, дед бүйірі қызып алған Ұзақ тоқтамай. Содан не керек? Сорлының сауабын ала қояйын деп көк сүйірді жетектеп, Әкбардың Қызылқасқа әміріккен бұқасын алып барайын. Бұл кедей қырсықты қойсаңшы, барған соң біздің әлгі көк албасты қылымсып, бұқаны алдына тоқтатпай ауылды айлана қашты. Өзі құнажын күнінен тынымсыз тұштақай мал ет. Құданың әмірі сүйекке біткен мінез қартайғанда да қалмайды екен ғой. Бұқаны көргөсін түріне қарамай әбден есіріп алды. Кілең балықтай жас құнажынның ішіне кіріп, кекірелеп жүрген бұқа ыңыршақ шыққан кәр қақпасты қайсын. Бір-екі рет иіскеп танауын шүйірді де бой салып құламай ерініп тұрып алды. Кәр албастын әреңдеген ұстап әкеліп, әлсін әлі көлдінің тартам. Әкбардың әміріккен бұқасы мына біздің Бақтияр секілді бір дәу немекен. Әйтеуір бір заманда бұқалық парызын өтеу үшін көңілсіздеу болса да кеудесін көтерді. Амал не, әлгі біздің көк ит
соған әлде қандай болып жаны келейін деп тұрғанда аузынан қағылып шыбжыңдап тағы да қарғып кеткені. Тө, мына сармасқа дауы болмас деп қанағатта қарқылдап күліп жіберді. Біз мұны адам деп әңгіме күтіп отырсақ, қайта-қайта көксүйірді айтқан несей? Сабыр етіңдер, қызығына енді келе жатырмын деп ұзақ бәйек болды. Жоқ, рахмет, тағы бірдеңе естірміз. Сен мына түріңмен бізді төбе басында түнетерсің деп қанағат. Кеугім тарта бастаған айналаға көз жіберіп. Бірақ қалай дегенмен екі рулы елді дүрліктірген жаңжалдың кінәлісі тіпті де ұзақ еместі. Оған себепкер Қараменде мен Жұмықтоғас жуандарының арасында көптен бітпей жарадай сыздап жүрген бақастық болатын. Тек өзі шығайын деп тұрған көзді ұзақ байғұстың аңдаусыз түртіп қалған рас. Оқиға былай болып еді. Қораның ортасында көксүйірмен әлек болып жүрген ұзақ есік алдында шығып көріп тұрған Акбар біраздан соң қасына шақырып алған. Ай ұзақ, сен де алжиын деген екенсің, дед күлкісін зорға тиіп. Шынымен ақ, мына көтерем кәрі сиырдан бірдеңе өнеттеп жүрсің бе? Қой таста, әуре болып қайтесің. Қайтейін, жалғыз сиыр күйлеп жүрген соң әкеліп едім. Ұзақ күміс жүк төмен қарады. Басқа сауының жоқ бет. Бір-екі ешкі бар, оның сүті шайлық сүттен артылмайды. Бидің қасында отырсың, сауынға сиыр бермеді ме? Дед Акбар мардымси күліп. Ойбай-ау, қанағаттың үйінде ұшақ бұзаулы сиыр бар, өздерінен артыла ма? Акбар ойланып қалды. Жарайды онда, сүйек адамсың, апайымыздың айрансыз отырған ұят шығар, бізден бір сиыр ала тұр, дед өңін жылтып. Сенде болмаған мен, Құдайға шүкір, бізде бар, айдап апарып, сау бермейсің бе? Ойламаған жерден қона қалған бақтан ұзақ байқұстың есі шығып, көзі жыпылықтап сәл тұртыта. Рахмет, Акбар айналайын. Елде болса, ерніңе теттіген осы да, әпкең енді мақтанып баратын болдым. Акбардың да өзі себеп барды. Ел ішінде өзі туралы ағайынға қайрымы жоқ, сараң деген қаңқу сөздің тарап жүрген ол жақсы білетін. Ауыл арасында етек алып бара жатқан ондай қауесетті кезінде түзетіп отырмаса, түбі жақсылыққа соқпайтыны белгілі. Сондықтан ол осы сәтті пайдаланып қалғысы келді. Мына ұзаққа бір сиырды жетектетіп жіберсе, Акбардан сауынға сиыр алдым деп күн ертең-ақ осы төңірекке түгел жаятын анық. Ағайынның көңілін кейде бір атым насыбаймен-ақ алдауға болады. Осы тәріздес әр жерге тағы бірнеше сүйек тастаса, мырза жомарт деген атақты қанжығаға байлануда қиынға түспейді. Әсіресе қалың кедей кепшікке қамқор болып жүрген қанағат бидің дәл танауының астынан түтін сап қойған теріс емес. Осы оймен Акбар тағы бір сөздің шетін шығарды. Өзің биыл егін сала алмадың ба? Жезде. Қазір не тіршілік істеп жүрсің? Ұзақтың да ептеген құлығы бар. Жоқ шырағым, өзім болсам қатты қайрым жұмысқа жарамайым. Қолғанат болатын бала тағы жоқ. Енді қартайғанда Алланың аманат жанын қинап қайтем. Бір бұйырғаны болар деп тіпті мүсәпір бола қал. Онда астық жағынан да қысылма. Күзде келіп бір қап тары, бір қап бидай ал. Пішен кезінде бірер арба шөпте түсіріп берем. Өзің сияқты тілектес ағайыннан аянып қаларым жоқ деп салды Акбар. Мына сөзді естігенде ұзақтың езуі жиылып құлағына жетті. Апырай, Акбаржан, маған жақсылық түйіп төгіп жатырсың. Мұның төлеуін немен қайтырам? Қыста қақпанға бірдеңе түспесе. Ештеменің керек жоқ. Тек анда-санда шаруашылыққа бас көз болып көмектессең болғаны. Оған әзірмін. Қылша мойным талша. Ертең біздің егінге су кезегі келеді екен. Бір тәулікке су жалап берсең қайтеді. Бір жаға азаматтарға айғайшы боп дегендей. Жарайды, су дегеніңді мен бір әкесіне танытып айдап берейін деп ұзақ алақанына түкіріп шыға келді. Сөз сонымен біткен. Ұзақ жағасы жайлауға кетіп, кешке таман Акбардың берген бұзаулы сиырымен өзінің көк сиырын алдына салып ауылға айдап келді. Сұраған адамға жөнін айтпай, лезде танауы көкие қалды. Шалының ойда жоқта олжалы оралғанына қатша да қатты қуанып,
Байқұсым, сенің де мал табатын күнің болады екен ғой деп шөп сындырғанды. Ертеңінде ұзақ таң атпай құла биеге ер салып, бір торсық бидай көжемен бір табан анды қанжығасына байлап алып, бір күректі тақымына басқан күйі егіннің басына жөнелді. Өмірінде шаруаға мұндай құлшынып көрген еместі. Екі сөзінің бірінде Алланың аманат жанын қинап қайда апарам дейтін ұзақтың бүгінгі түрі кісі танымастай. Мың салса аяғын бір баспайтын маймырт жүріске әбден үйреніп алған құла биеде иесінің қып-қысқа аяқтарымен бүйірін тесіп жібере жаздап, сауырына үстіне қамшы басқанына таңырқағандай бір-екі рет бұрылып қарап қойды. Сол екпінмен ол егіннің басына келген. Жол-жөнекей қанағат жерінің тұсында арығы аршып, құлақ байлап жүрген Нұрғазы мен Қаймоллаға да бұрылмай, сонадайдан бас изеп өте шықты. Аналар аң-таң болып, мұның соңынан көпке дейін қарап тұрды. Ұзақ құла биенің тізгінін Акбар егіннің жанына келгенде бір-ақ тартты. Үлкен бір құлақ су арықтың бетін жауып, жүзбектің жеріне қарай жөңкіліп ағып жатыр. Төменде 2-3 жігіт кетпендердің күнге шағылыстырып егін суарып жүр. Қар суымен ерте себілген бидайдың шығымы да ересен көрінеді. Қазірдің өзінде тізеден асып буазып тұр. Ұзақ сушы жігіттердің қасына барып әңгімелесіп біраз тұрды. Арықты жағалап әрі-бері жүрген болды. Жігіттер біраздан кейін: бағанағыдай емес, судың ағысы солғындап, құлаққа әрең шауып жатыр. Түске қарай қожайынның өзі де келіп қалар. Соған дейін көмекей жаққа барып суды молайтыңқырап келсеңіз жақсы болар десті. Ұзақ сөзге келген жоқ. Құла биенің сауырына қамшы басты. Акбар келгенше егіннің басына суды лайсан қып ағызып қояйын деп асыққанды. Арғы алыс көмейге жетпей-ақ ол судың екіге бөлініп жатқаны көрінді. Тағы бір құлақ су қиып алған көлденең арықпен жұмыр тоғастардың жеріне қарай ағып жатыр екен. Әкесінен қалғандай өкіріп ағызып қойғанын қарашы, деді Ұзақтың жаны келіп. Шынтуайтына келсе, осының бәрі біздің қаракеңе тиген енші емес пе? Жаман жұмық тоғысқа су қайда? Дереу биесінен түсті де тақымына қысқан күрегін алып, су айырлығына жақындай берді. Шекпені шешіп жағаға тастады. Суға тисе, ұстап қалатын белінің шойырмасы бар еді. Содан сескеніп біраз тұрды. Бірақ қалайда суды көбейту керек екен есіне түсті де, бісміллә деп іске кірісіп кетті. Бөлінген суды байлап алу қиынға түскен жоқ. Акбардың арығы еңіс жақта болатын. Көмейінде жатқан кесек шымды күрекпен аунатып жіберіп еді. Барлық су лақ етіп мұның арығына қарай құлай түсті. Қарсы жаққа бір тамшы суда ақпай қалды. Көңілі жайланған Ұзекең атына мініп, енді егіннің басына қарай аяңдады. Су дегенің лақылдап арықтан асып жатыр. Жігіттер көңілді. Қас пен көздің арасында суды қалай молайттың? Біреудің кезегін бұрып алған жоқсың ба? Дед басына шыт тартқан егделеу біреуі. Үндеме, демің ішіңде болсын. Ұзақ құла биенің ауыздығын алып, егін арасындағы сүттігенге ер тоқыммен арқандап қойды да, өзі ашылмай бидай көженің бір саптаяғын тартып алды. Көкмайсаға жамбастап жата кетті. Тамағын басына жастап қисайғаны сол еді, көз ілініп кетіпті. Бір заматта әлдегімнің айғайлаған даусына шошып оянды. Басын көтеріп қараса, арықтағы су сылдыры бәсеңдеп қалған. Төменгі жақтағы сушы жігіттердің біреуі айғай салып жүгіріп келеді. Келе сала Ұзақты түтіп жеп қойыздады. Сенің бүйтіп су айдап бергенің бар болсын. Көбейткенің сол құрттың ғой мүлде. Кім болса да біреу суды көмейді шорт байлап ал. Ойбай, шап тезірек. Сасқаннан Ұзақтың маңдайынан тер шығып кетті. Жалмажан биесінен мінді де арықты жағалап көмейге қарай тұра шапты. Манағы жерге келсе, төмен қарап тұқырған біреу суды жанталасып байлап жатыр. Ұзақ қасына жетіп келді де ақыры байбат жекті. Иттің ғана баласы, мұның не? Тал түсте біреудің суын ұрлап. Бейтаныс жігіт тіл қатқан жоқ. Басын көтеріп бұған бір қаратта ойып қойған кезек шымдарды арықтың көмейіне тоғыта берді. Керең немесің бей? Мен саған айтып тұрмын ғой, деді Ұзақ ат үстінен шақ-шақ етіп. Қандай қылайын осы? Тұрған бойыңда жерге тығып жіберейін бе?
Жігітте үн жоқ. Дәл осы көзде қарсы жақтан көкшолақ атқа мінген тағы біреу құйындатып келіп қалды. Ұзақ жалт қарап бірден тани кетті. Жұмықтоғас ішінде Әділғазы байдың ауылында жүретін Жаппас деген жаңжал қой, қызыл көз шалбыр сол екен. Келе сала ұзақтың шылбырынан ала кетті. Көк сақал ит, сен екенсің ғой. Көрсетейін мен саған су бұрғанның қалай болатын. Екі шал ұмар-жұмар аттан домалай түсті. Жаппас қарулы екен, жұдырықтай ұзақтың алқымынан сығып, дедектетіп әкетіп барады. Ұзақ айықпас пәлеге қалғанын сезіп, сасайын деді. Бірақ сыр берген жоқ. Әй, төбет, сен кімнің жағасынан ұстап тұрғаныңды білесің бе? Мен Әкбар Жүзбектің шабарманымын ғой, деп буынып тұрып. Тарт дейім, қолыңды тарт, кәрі қақбас. Қалған ісіңді алақаныңда саудыратып салып берейін бе? Екеуі сіресіп көп тұрды. Жаппас мұны сүйреліп судың көмейіне қарай тартады. Ұзақ төрт тағандап кейін тырмысады. Бұдан ары кермалдасып тұруға Жаппастың шыдамы жетпеді білем, суды бөгіп жатқан баласына ақырып қалды. Ай, Далабай, байла мына иттің шалын. Ұзын бойлы қақпақ жауырынды еңгізердей дәу әкесінің сөзін екітпей жетіп келді де, Ұзақты лақша бақыртып алып ұрды. Беліндегі шылбырмен екі қолын артқа қайырып, тыртыстырып байлап тастады. Тоғыт көмейге, байла суды осы шалдың өзімен. Әкелі балалы екеуі қаумалдасып Ұзақты көтеріп әкелді де, әлі де бой бермей жатқан судың көмейіне көлденеңнен тастап жіберді. Далабай шымойып әкеліп суды бөгіп болғанша, Жаппас Ұзақты тыпыр еткізбей басып отырды. Ұзақ тұла бойы шымырлатып, суық суға алғаш әкеліп тоғытқанда біраз қарсыласып жатқан. Содан бері ештеңені сезген жоқ, аузы мұрнынан су кетіп есінен танып қалды. Қанша уақыт өткенін білмейді, бір заматта көзін ашса, құла биенің үстінде келе жатыр. Биенің шылбыр тізгінін басына тұрып, мұны ерге көлденең салыпты да, қанжығасында жүрген өзінің арқанымен аттың бауырынан өткізіп, сірестіріп таңып тастапты. Босанып кетуге дәрмен жоқ, неде болса Аллаға сыйынып істің ақырын күтті. Бір тәуірі құла бие жуас, анау-мынауға еліп етіп желігуді білмейді. Жол жөнекей жайылып, отын қандыра жүріп, мұқырдың жарасынан өтіп бара жатқанда, бұған бір топ адаммен егіннің басынан келе жатқан Әкбар қарсы жолығып еді. Бұл масқаралау Әкбардың намысына қатты тиген. Әдейі жұрт көрсін деп, Ұзақты сол байлаулы қалпында жетектеп алып, ауыл-ауылды аралатып өтті. Мына сұмдықты көрген бүкіл Қараменде жағасын ұстап, жиын отырған жұрт тез құлақтанып, Әкбардың ауылына қарай ағылды. Аталмыш оқиғадан қанағат ауылы ғана тыс қалды. Енді Қараменденің жауы алыс емес, осы төрт уылдың бір баласы, іргелес отырған Азата Жұмыртоғас. Бұрынырақ түгел төрт уыл тізе қосып, Сібетінің аржағындағы Мәметекпен барымталаушы еді, кейін оны да қойып, өзара жұлқысып кеткен. Әкбардың әсіресе тісін қайраған адамы Жұмыртоғастың жүзбегі Әбілғазы. Баяғыдан бері жұмықтан Қараменденің қолтығында жүріп, бәрі бірге зәңгіге қарасушы еді. Бертінде төңкерістен кейін жүзбектің тәртібі шыққанда, Әділғазы азауыл Жұмыртоғасты Қарамендеден бөліп алып кетті. Осының өзі Әкбарға істелген қастықтай көрінетін. Әбілғазы Әкбардан көрі алымда, сөзге де жүйрік, заңшыл болатын. Ана жылы Жаңатоғанның тың бөліске салғанда, қаладағы ұлықты арқыланып, жердің ең сауырын, қара топырақты құйқалысын ортасынан ойып бір алып еді. Күні кеше жайлауды да қайта бөліске салдырып, мол сулы, шүйгін қоныстарды тағы алып кетті. Әбілғазы қалың малы төленіп, жетіп отырған қарындасында Әкбардың інісі өлген соң, әмеңгерлікке бермей, заңға сүйеніп, сонау керей ішіне ұзатып жіберді. Ендігі істеп отырғаны мынау. Табадай тал түсте біреудің суын тартып алып, адамын өлімшетіп сабап, атқа таңып қоя берді деген не сұмдық. Асқан екен Жұмыртоғас Әкбардың сүйегіне таңба түсіру үшін Әбілғазы мұны әдейі істеп отыр. Жоқ, мұндай қорлыққа көне алмайды екен Қараменде. Үндемей қалсаң қорыққанның белгісі, табанда қарымта қайтару керек. Сол заман Жаппас шалды баласымен ұстап әкеліп, ұзаққа істеген масқараны өздеріне екесе арттырып көрсету керек.
Акбар сөзінің шабармандарына бастатқан 5 жігітті кешке таман осындай тығыз бұйрықпен аттандырғанды. Бірақ ол жігіттер ештеңе бітірмей масқара боп қайтты. Жұмыртоғас жағы алдын ала хабарланып қалған ба, бастығы Әбілғазы болып, олар да дайын отыр екен. Ат ойнатып барған 5 жігітті дереу тарпа бас салып, аттың үстінен тамақтан жұлып алысқанды. Өздеріне көрмеген қорлықты көрсетіп, беттеріне күйе жағып, мойындарына құрым кезіліп, атқа теріс мінгізіп, қолдарын артына байлап, түн ішінде ауылдарына қуып әкеп тастаған. Акбардың жүрегіне бұл тіпті оқтай қадалды. Бетінен түгі шығып, қап-қара боп түтеп кетті де, әмір күтіп отырған ағайынға қысқа бұйрық берді. Елдіктен кеткен екенбіз, осы қазір 60 жігіт атқа мініңдер. Әбілғазыны алдыма байлап әкелмей қайтпаңдар деді, қалш етіп. Өңкөй сәйгүлік мініп, сойыл шоқпармен қаруланып, дауғайда, жауғайды деп жаланған жігіттер дереу атқа қонды. Сол күні түн ішінде тізгін ұшымен барып, светінің бергі қабағында отырған Әбілғазының аулын барып шапты. Қараменденің тыныш жатпасын біліп, жұмықтан тағы да күшін топтап отыр екен. Бұлар Баймұрат деп жақындай бергенде, ұрып таста деп оларда қарсы ұмтылды. Сонымен не керек, комсомолдың түбінде таң атқанша қырғын шайқас болды. Ақыры екі жақ бірін-бірі ала алмай, таң саз бере тарасқан тұғын. Әр екі тараптан да жараланғандар, қолы сынып көз шыққандар бар. Жеңіл жараны қойшы, бас жарылса бөрік ішінде деп, Қазекең ондайды елемейді. Тек жаңжалдың аяғы кісі өліміне соқпаса не қылсын. Төбелес кезінде Әбілғазының бәйге көгіне мінген Далабай жан аямай жолбарысша жолысқан. Әбілғазының маңына жан жылытпай қатты қайрат көрсетті. Ұрыс қыза келе, Акбардың жігіттері оны орта қалған. Шамалары келсе топтан ажыратып әкетіп, байлап алуды ойласып еді. Бірақ батыр тұлғалы, қайратты жас жігіт ат үсті шайқасында бұлардан басымдау болып шықты. Мейіздей қатқан ақтабан қара сойылын оңды-солды сілтеп, тіпті шеніне келтірмеген. Сондай тұста Акбар қолының басшысы Қарасақал Сәду Далабайдың ту сыртынан келіп, қойын шоқпарымен қарауыстан қағып өткенді. Басына тартқан ағырымалды қан жауып, есіл жігіт арыстай боп аттан құлап түсті. Сол Далабай бір жұмадан бері тілауызды қойып, төсек тартып жатыр деген хабар бар. Жұмықтоғас жағы соның беті қалай қарайтынын күтіп отырған көрінеді. Егер ол өліп кетсе, Қараменденің қанды мойнын құныкер болып шыға келуінде сөз жоқ. Соған Акбар ауылы қатты абыржу етті. Осы әңгіменің барысын тым ұзаққа созып кететін болғасын, Бақтияр қайта жаңғыртып, әдемілеп айтып берді. Қанағаттың жақын інісі балуан жігіт Бақтияр өзі жаңжалға қатыспаса да, күн сайын Акбар ауылына адам жіберіп, істің барысын бақылап отырғанды. Бойын күш көрініп тұратын қайратты адамның әдетінше, тұңғыш шайқас болатын күні мұның да бүйірі қызып, үйде отыра алмай атын ерттеп те қойып еді. Бірақ онысын естіп қалған би қасына шақырып алып, пәледен аулақ жүр деп қатты зекіп, тыйып тастаған. Қазір соған қуанып отыр. Жұрттың назары қайтадан ұзақ қауды. Ай жезде, сені әжептәуір қарулы жігіт бе деп жүрсем, түктемес екенсің ғой. Сол қаусап тұрған жаппас жалға шынымен ақ шаман келмеді ме? Деп Нұрғазы тағы да қылжаққа басты. Аңқа ұзақ сол сұраққа шыңғысылып қалды. Жаппас менен үлкен емес пе? Деді аузына басқа сөз түспей. Отырғандар қырылып күліп жатыр. Ай, оттаған байғұсау, сен жаппастан жас емессің бе? Дед Сағымжан көз жасын сүртіп. Қайран жездем, айдалып кете барасың ау енді, қалай ғана қиып жіберер екенбіз сен, деп Бақтияр дауысын жорта бұзып, көзіне орамал апарып еді. Манада мүшкіл қалде отырған ұзақ еңіреп қоя берді. Биек-ау, биеке, мыналар не айтып отыр? Мені көпе көрініп шырылдатып ұстап бермексіңдер ме? Жазығым не сонда? Қанағатжан-ау, Қанағатжан, бұл қазаққа сенен асатын сөз бар мет. Құдайшылығыңды айтсайшы, деп зерліп отырған күйі екі қолын жайып жалына бастады. Менің қолымда не бар, байғұсау, дед Қанағат еріксіз езу тартып. Ердің құнын екі-ақ сөзбен бітіресін баяғы дәурен кеткен. Қазір заман басқа, заң басқа. Бәрін қалада ұлық шешет. Сонан соң інелеріне бұрылтты. Ай, сорлының жүрегін ұшырып қайтесіңдер. Ұзақты қалаға барып,
кауаға тартамыз демесе, бұған келетін кесел жоқ қой, деді. Бұл кезде күн әлдеқашан батып, ымырт үйіріле бастаған. Жер ошақ бастарынан кешкі жаққан оттың жалыны алаулап, қоналқа шақырғандай болды. Ауыл жақтан абалап ит үрді. Арғы беттегі қабырға жолмен 2-3 салт атты кісі төмен түсіп келеді екен. Ай, бұл күн болды екен дегендей, төбе басындағылар сол жаққа қарасты. Аттылар ауылдың ең төріндегі қанағаттың боз үйіне қарай бұрыла жүрді. Ай, мынау Ақпар ғой, астындағы соның ақжалат емес пе? Я, Жүзбектің дәл өзі, қасындағылар кім сонда? Ай, мына ақбозға мінген Жақып ақсақал сияқты. Ақпар ауылында топ болып жатыр деген енді тараған екен ғой десіп, көзі өткір жастар жағы елеңдесіп қалды. Жұрт етектерін қағып орындарынан түрегелген. Қанағатты алға сала, бәрі ауылға қарай бет алды. Ұзақ жұрттан озып, қарағанның арасымен бұқпантайлап безіп барады. «Уау, Зеке, қайда сықтың?» деген Бақтиярдың сұрағына жауап та берген жоқ. Ұзақтың неден қысылғанын Нұрғазы ғана біледі екен. Бақтиярдың бүйірінен түртіп, жұрттан жырып алып қалды да. Ай, ол тоқтамайды. Әлгі Ақпардан қорқып жаны шығып барады, деді сыбыр етіп. Ақпар оған қатты ауырған болып, сен де төсек тартып жатып ал деп тапсырған екен. Жұмыртоғыз жағына ұзақта әлі үстінде нашар жатыр екен деген хабар таратып, бір жағы содан бөгеліп отырған көрінеді. Ал жездемнің түрі мынау, қарағанның басынан қоянша секіріп бара жатқан.